Бәріңізге сәлем, бұл Алтын балық каналы. Өмірде үш нәрсеге талмай қарауға болады екен: отқа, суға және жұмыс істеп жатқан адамға. Егер де ол адам жұмысын тез атқарып жатса, цирктегі көрініс сияқты жақсы әсерін қалдырады. Бүгінгі видеода өзінің жұмысын тез атқарып, тез жұмыс істейтін жұмысшылар туралы көрсететін боламыз. Бұл индиялық құрылысшыларға техникалық қауіпсіздік деген нәрсе таныс емес секілді. Бастарында каска немесе басқа керекті заттар жоқ. Тек қана ұшып келе жатқан кирпіштер ғана. Ұшып келе жатқан кирпіш. Әрине, бұл жігіттер кирпішті құрылыс заты ретінде емес, бір допты лақтырып жатқан секілді лақтырып жатыр. Бұл құрылысты жарақатсыз аяқтады деп ойлаймын. Бірақ бұл жігіттер қорқып тұрған жігіттерге ұқсамайды. Кетчупті немесе басқа да сұйық заттарды құю үшін үлкен зауыттарда, үлкен аппараттарды пайдаланады деп ойлайсыз ба? Алайда бұл жігіт олай емес екенін дәлелдеді. Біз пиццаға заказ берген кезімізде, біз пиццаның жедел түрде жеткізілгенін қалаймыз. Сол себепті ол жердегі адамдар тек қана пиццаны ғана емес, сонымен қатар коробканы да жедел құрастырып үйренген екен. Жапондық такаяки дейтін тағам бар. Бұл адамның такаякиді қалай жасап жатқанын қарасаңыз, видеоны жылдамдыққа қойып қойған секілді көрінеді. Алайда бұл адам дәл осылай қимылдап жатыр. Видеоны лайк басып, каналға жазылып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.